Azan Kizet İslam Ağartu Portalı ısınadı. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve kaidina ve kudvetina ve kurrati uyunina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Hürmetli cemaat, bağırlar, Allah Teala özünün üyine, Allah Teala'nın meşitine basıp gelgen kadamlarınızda savapka jazsın, kılçılıklarımız kabul bolsun. Bizdin dinimiz şükürdün dini. Bizdin dinimiz Allah Teala'ya şükür etudi. Jäne Allah Teala'nın nığmetlerinin kadirin bilüdi. Bizge her daim üretip, esimizge salıp tıratın din. Onu biz Fatiha Suresinin alğaşkı ayatından baykaymız. Fatiha Suresinin Bismillahirrahmanirrahim'nin keyingi ayatı Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani bükül alemlerden Rabbisi bolğan Allah Tağalağa şeksiz maqtaular men şükürler bolsın degen ayat. Күнделікті біз намазымызда осын айтамыз. Яғни Алла Тағалаға шүкір деп, Алла Тағаланың бізді жаратқанына шүкір, бізге берген нығметтеріне шүкір деп, соның қадірін біліп, біз күнделікті бес уақыт Аллаға сәжде жасаймыз. Алла Тағала Құранда тағы бір аятта айтады: "Фазкуруни азкуркум вашкуру ли ва ла такфурун". Сендер мені естеріңе алыңдар, мен сендерді есіме аламын. Және маған шүкірлік етіңдер, күпірлік етпеңдер. Яғни сендер мен берген нығметтің қадірін біліңдер. Маған шүкір етіп тәубемен өмір сүріңдер. Яғни менің берген жақсылықтарымды әрдайым бағалап отырыңдар деген Алла Тағаланың бізге ескертуі, бізге әмірі. Алайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: Аллаға шүкір етудің ең негізгі сатысы, яғни алғашқы сатысы деп айтуға да болады. Пайғамбарымыз айтады: "Мен ла яшкурин наса ла яшкуриллах" дейді. Кімде-кім адамдарға рахмет айтпаса, адамдарға алғыс айтпаса, адамдарға шүкір айтпайтын болса, онда ол Аллаға шүкір етпейді. Яғни біз ең бірінші нау Алла Тағаланың бізге берген жанымыздағы бауырларымызға, достарымызға, туыстарымызға, отбасымызға соған рахмет айтып, солардың жақсылығын, солардың біздің жанымызда болған қадірін біліп, соларға алғыс айтпайтын болсақ, онда біз Алла Тағалаға шүкір айта алмаймыз. Біреу сізге бір кішкентай жақсылық жасаса да, біреу сіздің жай ғана жаныңызда бауырыңыз болып, досыңыз болып жүрсе де, соған егер сіз шүкір айтпайтын болсаңыз, онда сіз Алла Тағалаға шүкір айта алмайсыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осыны айтып отыр. Сондықтан біз бауырларымыздың қадірін білуіміз керек. Достарымыздың қадірін білуіміз керек. Алла Тағала тағы бір аятта айтады шүкір жөнінде: "Ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид". Егер сендер шүкірлік етсеңдер, сендерге арттырып беремін, нығметімді арттырып беремін. Сендердің араларындағы бауырмалдықты арттырамын, араларындағы достықты арттырамын, бір-біріңе деген сүйіспеншілікті арттырамын. Яғни тату-татты өмірлерің арғарата күшейеді деп бізге айтып отыр. Қандай да бір жақсылықтың қадірін біліп, біз бағалайтын болсақ, Алла Тағала бізге арттырып береді. "Уәлә ин кафартум инна азаби ла шадид". Егер күпірлік етсеңдер, күпірлік ету деген не ол? Қолдағы бар алтынның қадірін білмеу. Яғни Алла Тағаланың берген жақсылығын, нығметін қадірін білмеу, оның шүкірін өтемеу. Олай болатын болса, менің азабым күшті дейді. Бағана алғашқы аятта "шүкірлік етіңдер, маған күпірлік етпеңдер" деген мағынасы, яғни сендер менің сендерге берген нығметтерімнің қадірін білмей жүрмеңдер деген Алла Тағаланың ескертуі. Сондықтан құрметті бауырлар, бір-бірімізге алғыс айту, бір-бірімізді жақсы көру,
Бір-бірімізді, бауырларымызды, достарымызды, отбасымызды, балашағамызды, ата-анамызды бағалау, оларды құрметтей білу, сыйлай білу, ол Аллаға шүкір етудің алғашқы сатысы. Сонда сіз арғата Алла Тағалаға шүкір етесіз. Неге? Себебі адамның көзіне көрініп тұрған жақсылығын білмеген, соған алғыс айта алмаған адам, қалай ол Алла Тағала бізге көрінбейді ғой? Қияметте, ахиретте Алла Тағала сол дәрежені нәсіп етіп жатса, көруіміз мүмкін Алла Тағаланың дидарын. Әрине ол көрінбейтін затқа, көрінбейтін жаратушыға қалай шүкір айтады? Көрінетін адамға, оның жанында тұрған жақсылыққа шүкір алғыс айтпағаннан кейін. Сондықтан ертеңгі күн елбасының, еліміздің президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен алғыс күні деп бекітілген. Бұл да бір жақсылықтың нышаны. Негізі біз алғысты жан-жағымызға, шүкірді, рахметті әр күн айтуымыз керек. Бірақ бұл күн арнайы алғыс күні деп бекітіліп, баршамыздың есімізге осылай арнайы заңмен, былай қарағанда елбасының, елдің басшысының жарлығымен есімізге салып отыр. Бұл да бір елдің басшылығының тарапынан бізге жасалған бір уағыз секілді. Солай қабылдап, әр күні жан-жағымызға, бауырларымызға алғыс айтуды, олардың қадірін білуді, оларды бағалауды ұмытпай жүрейік. Сол кезде біз Алла Тағалаға шүкір етуші, Алла Тағалаға тәубе етуші, Алла Тағаланың нығметтерін, жақсылықтарының қадірін білуші Алланың сүйген құлы боламыз иншалла. Алла баршаңыздан разы болсын. Алла Тағала сіздерге өзінің мейірімін, нұрын төксін, отбасыларыңызға Алла Тағала бақ береке берсін. Осылай біздің мешітімізге келіп, бізбен бірге болып, артымызда тұрып, намаз оқып, біздің уағыздарымызды тыңдап, қызметімізді көріп, біздің имамдарымыздың осы мешіттің қызметкерлерінің жүргендеріңізге сіздерге мыңда бір алғыс. Алла баршаңыздан разы болсын. Субханака бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля ант, настағфируку ва натубу илайк.